Ал депозиттерге кепілдік беру қоры келесі айдың кейбір депозит мөлшерлемелерін көтерді. Сол үшін теңгедегі салымы бар қазақстандықтар тамызда көбірек сыйақы алады. Мәселен, 3 айға дейінгі жинақтық депозит 15, 6 айға дейінгі 15,15, 1 жылға дейінгі 15,12, ал 2 жылға дейінгі депозит мөлшерлемесі 12,15%-ке дейін көтеріліп отыр. Бұл қаржы нарығын тұрақтандырып, теңгеге сенімді күшейтеді, дейді сарапшылар.